Дүйім дүниенің делебесін қоздырған аладоп аламаны күн сайын қызып келеді. 4 жылда бір болатын додада осы жолы кімнің бағы жанатын алдын ала айту әлі ерте. Қазір Польша мен Украинада өтіп жатқан ойындарда тек топтық кезеңдердегі кездесулер өтеді. Барлық матчты ұлттық арна тікелей эфирде көрсетіп жүр. Бүгін тағы бір тартысты кездесулердің бірі Испания мен Ирландия құрамаларының арасында өтеді. Еуропа және әлем чемпионы испандардың дайындығы қалай? Жанкүйерлер қандай көңіл күйде? Польшадан Айбек Қобдабай. Гданьск, Польшаның солтүстігіндегі көнеде көрікті қалалардың бірі. Футболдан қарт құрлықтың біріншілігін қабылдап жатқан шаһар. Бар жоғы 500 мың тұрғыны бар. Балтық жағалауындағы бұл шаһардағы Гданьск аренада бүгін Евро 2012-нің су тобындағы Испания мен Ирландия құрамалары кездеседі. Жалпы Польша жеріне аяқ басқан аяқ доп аламанының жанкүйерлері бұл елдің чемпионатқа дайындығын ерекше жоғары бағалайды. Әсіресе поляк халқының қонақжай пейіліне чемпионатты тамашалай келген жұрттың бәрі дән риза. Құрлықтық чемпионатты ұйымдастырып, оны жоғары деңгейде өткізу қай елге болсын үлкен жауапкершілік жүктейді. Бұл тұрғыдан поляк жұрты ешкімнің алдында қысылып қымтырылмайды деуге толық негіз бар. Өйткені жаңадан салған стадиондары қандай керемет. Футбол сүйер қауым үшін өте ыңғайлы жасалған. Польшаға жер жаһанның түкпір-түкпірінен 100 мыңдаған жанкүйерлер келген. Әрине, олардың бәрін бір стадионға сыйғызу мүмкін емес, сондықтан Евро 2012 өтетін қалаларда фанаттарға арналып мынадай арнайы алаңдар жасалған. Бұл алаңдарда жанкүйер қауымы үшін әр күн сайын көңілді концерттер ұйымдастырылып, түрлі кештер өткізіледі. Евро 2012-ні қабылдап жатқан Польшаның 4 қаласында тілшілер қауымының тірлігі үшін де барлық жағдай жасалған. Әр шаһардағы стадионның жанынан 400-ден астам тілшілер бір мезетте алаңсыз жұмыс істей алатын мынандай арнайы баспасөз орталықтары ашылған. Ең бастысы, бұл орталықтарда журналистерге қажет керек жарақтың бәрі бар. Айбек Қобдабай, Ерболат Кәкімбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Польша, Гданьскіден.